Құлсарыда 100 үйдің құрылысы басталды. Жұмыс қыркүйек айында аяқталып, баспана пайдалануға берілуі тиіс. Тасқын судан зардап шеккен 1500-ден астам тұрғынға жаңа баспана алуға немесе үйін жөндеуге мемлекеттен 48 миллиард теңгеден астам қаржы төленді. Сондай қаланы тазартып, қалпына келтіру жұмыстары қарқын алды. Биылғы тасқын салдарынан Құлсарыда 325 бизнес және әлеуметтік нысан пайдасыз болып қалды. Өткен 2 айда қала аумағынан 25 тоннадан астам қоқыс шығарылып, бұзылған ғимараттар қалпына келтіріліп жатыр. Инфрақұрылымнан бастап жатырмыз. Қазір мына асфальттардың барлығын білесіздер. Содан шайып кеткен сол жұмыстардың барлығын қазір қалпына келтіру жұмыстар басталып кетті. Енді әлеуметтік объектілер де бар. Мектеп, балабақша, олардың барлығына да қазір облыстық білім беру басқармасы және құрылыс басқармасымен бірге техникалық зерделеу жұмыстарын жүргізіп, қорытындысын алып, және ол жерге тиісті шешім қабылданатын болады.